Сәлем баршаңызға, мен YouTube каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен бірге менің көптен бері сұрап жүрген абысынының салатының рецептімен бөлісетін боламын. Қыстық салат қысқа жабатын боламыз. Міне қараңыздар, бізге ол үшін сладкий перец қажет болады, помидор, жуа, сұйық май, морковь, капуста, қияр, барлығы 1-1 килограммнан. Содан соң сұйық май бізде 250 миллилитр қажет, уксус 70% алатын болсаңыз, онда 300 миллилитр суға араластырып қоясыз, ал егер де 9%-ын алатын болсаңыз, онда 250 миллилитр қосасыз. Сосын қант және де тұз қажет болады. Ал кеттік, кірісейік. Көкөністерді жуып, тазалап, қиярды екіге бөліп, осы бол уксусымен барлығын турап шығамыз. Осындай қылып перецті ұзыншалап тұраймыз. Қызанақты 4-ке бөліп тұраймыз. Қызанақтар мейлінше қаттылау болғаны жөн. Әйтпесе тұраған кезде езіліп қалады. Жуаны екіге бөліп, полукольцами тураймыз. Содан соң сәбізді тазалап, корейлік теркаден өткізіп шығамыз. Міндетті түрде корейлік, егер де болмай жатқан болса, онда кәдімгі теркіден де өткізе салуға болады. Одан кейін капустаны осылай ұсақтап турап шығамыз. Енді барлығын біріктіреміз. Капустаны саламыз. Содан соң қияр, жуа, қызанақ, перец, морковьті қосып, содан соң доз және де қантты қосамыз. Сұйық май құямыз. Бөлек стақанда, егер 70%-дық уксус қосатын болсаңыз, онда жарты стақанға 32 грамм уксус қосып, жақсылап тұрып араластырып, жаңа салатымызға құямыз. Жақсылап тұрып араластырамыз. Содан соң 2 сағатқа бетін жауап алып қоямыз. 2 сағат өткен соң оның суы шығады және де сол согын сүзгіштен өткізіп согын бөлек алып аламыз. Согын қайнатып аламыз. Қайнағанша осылай газге қоямыз. Ысылай күйінде жаңағы салатымызға қайтып апарып құйып, уже салатымызбен бірге газға шамамен 10-15 минутқа қойып қайнатып аламыз. Міне осылай қайнатып аламыз. Араластырып отыру қажет үнемі. Содан соң стерилденген банкілерге ысы күйінде салатымызды салып тастаймыз. Согымен бірге араластырып салу қажет. Примерно осы бір порциялық салаттан 500 граммдық банкіден 10 штогы шығады. Жасап көріңіздер, біздің отбасымыздың сүйікті салаты, қыстық салат. Егер ұнаса лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған мархабат каналыма тіркеліп қойыңыздар.